Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгін біз Алматының іргесіндегі Аймен ауылына келіп отырмыз. Бүгінгі бағдарламамызда біз мал шаруашылығы жайында айтамыз, бізбен бірге болыңыздар. Мал шаруашылығы ауыл шаруашылығының маңызды саласының бірі. Ол халқымызды әр түрлі тағамдармен, жеңіл өнеркәсіпті құнды шикізат өнімдерімен қамтамасыз етеді. Ет, сүт, айран, ірімшік, құртқа дейін барлығы калориялығы жағынан жоғары, биологиялық аса құнды азық болып ерекшеленеді. Тіпті малдың жүнімен терісінен бастап, барлығы өнеркәсіп тауарларын дайындауға қажетті шикізат көзі болып табылады. Осы кезекте мал шаруашылығымен айналысып жүрген Муслим ағамызбен жүздесіп, кәсібінің қыр-сырын білуге тырыстық. Аға, енді бұл кәсіпті қалай бастадыңыздар? Қазір қанша малды байлап отырсыздар? Қазір біз енді қазір өзі бір 80 бастай мал байлап отырмыз, бұқа. Сол бұқаны енді келешекте бізде 200 басқа шейін жеткіземіз деген ойымыз бар. Ең алғашқы қанша малды? Ең алғашқы өзі бір 20 шақта бірінші жылдар. Одан кейін қазір көбейіп келеді. Келешекте жаңа айтқанда 200 бас болады. Бұны ойлағанымыз балаларды өздері айтады да, табиғи өзіміз таза мал, экологиясы чисті болсын, өзімізге ұстайық деп басында солай болған. Бұл жерде осы тек қана осы малдарды байлап бордақылағаннан басқа да шаруашылықтар бар ма? Шаруашылықтар бар, енді жалғыз бордақыламаймыз. Сүт деген сияқты мысалы? Иә, сауынды сиыр сауамыз, оның сүтін алып, қаймағын жасап, ірімшігін жасап, бірінізді дейді, майын дейді, біздерде турист. Өзі осы жерде тұрған туристеріміз бар да, субота, жексенбі келеді, ашын күндері келеді, соларға біз дайындап қоямыз, олар келіп, жаңағы қымызымыз бар, биеміз бар, 10-15-тей бие сауамыз, соны сауып, жаңағы нерсе туристеріміз жаңағы бір күнде бір кемінде 200-дей адам келеді. Муслим ағаның айтуына қарағанда, олар малды ауыл тұрғындарынан сатып алып бордақылайды екен. Бордақылау мерзімі малдың тұқымына қарай. 3 айдан 6 айға дейін созылатын көрінеді. Әр бұққа күнделікті бір немесе 2,5 келіге дейін салмақ қосып отырады. Сол бордақыда тұрған малдардың күтімін 3 адам қадағалайтын болса, солардың бірі Еркін Бұхарбеков. Жерде жұмыс істеп жүргенде 1,5 жылға жуықтап қалды. Жерде бордақыдан басқа жылқы бар, сиыр бар, басқа сауынды сиыр бар, жылқыларымыз бар сауатын. Оларда енді жемі бар, чөбі бар, ар жақта бөлек жерде оларда. Жаздың күні өріс бар, соған шығарып бағамыз. Сауатын уақытысында айдап келеміз. Ол өзде сауып алады, өзіміздің сауыншы тәтеміз бар, бір ағамыз бар, соғысылар сауады. Сол сауып, соң қайтамында жерде орын бар, сөйірге шығарып, жемін, чөбін, суын береміз. Қазақ ежелден ұлан байтақ жеріміздің о шетімен бұршетінің шүйгінді жерлерін таңдап жүріп мал баққан халық. Сол бабалардың бүгінгі әзбасарларда оның қыр-сырын жақсы біледі. Сондықтан да олар ата кәсіпті өзіне нәсіп қылып жүр. Осы жерде тұрған мына бұқалардың қанша уақыт осында байланады? Қанша килограммға дейін барады бұның салмақтары? Бұның енді әр түрлі ғой. Қандай мал сатып алсаң, енді үлкен есе 1-2 жасар алсаң, ол 2 айда дайын болады. Ал жастарын алсаң, оларды үші 6 айға шейін ұстауға болады. Ол бірден ол ет байламайды, алдымен сүйек, сүйек өседі. Сүйек өскеннен кейін барып 1-1.5 жасқа келгенде, оның бар ет алады. Салмағы 250, ал жаңа 1-1.5 жасар алғандарын нәпірмінен дәлі 300-ке шейін тартып кетеді. Енді бұны қайда соясыздар, бұны кім алады, әлде сіздер өздеріңіз бір жерге апарып өткізесіздер ма? Жоқ, біздерді қазір апарып өткізбейміз. Қазір бізде өзінің бие алушылар бар. Келеді, келсеміз, бойыны бар, өздері сойып алып кетеді.
Біз килограмм, чистый килограмм берем, алат та кетет. Бәр таза, Николаевский чистый деп алат. Біз кебек, анау-мынау бермейміз, асыным-ным. Жағы өнімді турап, жоңышқаны турап береміз. Бидай, арпа, енді. Өндіріс немесе шаруашылық орындары қай жерде ашылатын болса, бірінші кезекте өндіріс иесіне, екінші мемлекетке, үшінші сол маңның тұрғындар үшін тиімді болады. Өйткені одан қожайын пайда табады, мемлекетке салық түсіп тұрады және ауыл тұрғындары екі қолға бір күрек ұстауға мүмкіндік алады. Бау-бақшамыздың өзінде осы төңіректегі ауылдар бар, ауылдағы адамдар келіп, біздерге жұмыс тауып береміз, олар жұмысын істеп, айлығын алып. Негізгі өзіңіздің мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандығыңыз? Бұрынғы ма? Жас кезіңіздегі осы мал шаруашылығын агроном болып оқыдыңыз ба? Жақын, агроном болып оқыған жоқ. Өзіміз ауылдан өскен адамбыз ғой. Сол өзіміз өскеннен кейін, әке шешеміздің көрген нәрсемізді өзімізге келеді. Енді осы өзіміздің істегенді балаларымызға, немерелерімізге айтып отырамыз. Мен таңертең сағат 5-те тұрып, сол жемін саламыз. Сонымен сағат 10-дарда суын береміз, 9-10-дарда. Сонымен обед кезінде таман сағат 11-лерде шөбін саламыз бір уақыт. Мен түстен қойын астын үстін алдын шашқан шөптерін тазалаймыз, суын береміз, шөбін тазалаймыз. Мына жағынан 1,5 арба қи шығарамыз. Мына жағынан да 1,5 арба қи шығарамыз. Оны техникамыз бар, мына жерге есіктің алдына қоямыз, соған саламыз да мына жаққа барып жинап бір жерге төгеміз. Оны жаңағы жинаймыз да, соны кейін мына жақта алма бақ бар, не бар, соған апарып түбіне төгеміз көктемде. Малдың қиы жеміс жидек ағашы мен шөптің шүйгінді өсуіне таптырмас тыңайтқыш. Тіптен отқа жақсаңыз тезектің қызуы тез басыла қоймайды. Жас кезімізде ауылда өскеміз ғой, ауылда тұрдық, ауылда оқыдық, ауылда өстік, ауылда үйлендік, семьялы болдық. Семья болғанға бала шаға өсті, бала шағын оқыдық. Содан кейін балалардың бәрі қалаға кеткен кейін, немерелі болғаннан кейін, кемпіріміз, екеуміз ақылдасымыз қалаға көшіп келдік қой. Қала келгеннен кейін баяғы үйреніп қойған мал шаруашылық соған қарай ұмтыла береді екенсің ғой. Мүслим ағамыздың негізгі мамандығы кино қоюшы. Кезіндегі үнді киноларын кинотеатрларда талай қайталап қойғанмын. Ол кезде барлығы басқаша еді ғой. Енді бәрі жетілді, технология өзгерді. Содан кейінгі кәсібіміз осы мал шаруашылығы дейді. Енді қазір жетістіктер бар, иә? Жетістік бар. Басында 5-6 сиыр болса, қазір енді 100 деген сиыр бар деген сияқты. Енді кемінде 200 мыңға жеткіземіз деп қоямыз енді. Жоспар ғой енді. Жоспар ғой, иә. Оны енді Құдай Алла Тағала өмір берсе, артымызда балалар бар ғой. Басы жастар бар, соларға қалдырып, үлгі ретінде қалдырып кетсек болды. Қандай істе де өз ісіне деген жауаптылық пен адалдық керек. Мейлі ол басшы немесе қарапайым қызметкер болса да. Берекенің өзі сенің өз қызметіңе деген адалдығыңда. Міне сондықтан да еркін өз ісіне жауапкершілікпен қарайды. Енді бұл жерде жауапкершілік бар бізде де. Бала енді неғып қоюға ауырып қалса, жаңағы бастығымыз бар. Ой, мынау ауырып қалды, осындай дәрісі керек, осындай несі керек деп оқушыларға айтамыз. Келеді, доғдырды алып келеді, уколын салып, оны ауыртпай жазып, аман есен не қыламыз. Тағы да басқа нелер болса, көмектері болса келеді, көмектеседі. Үш атымыз бар, соныменен дөрсі бар, өріске шығарамыз. Соқа бағып, жайып, кешкісін айдап келеміз. Қанша 30-дай жылқы бар ғой. Өріске шығарамыз, бағамыз. Оны жаңа бетке ауысамыз, адамдар бар өзіміздің бірге істеп жүрген. Солан ауысып келеміз да, әбетіміз ішеміз, қайта барамыз, бағамыз. Осы мал шаруашылығымен айналысып жүргеннен кейін бұның өзінде қиындықтары бар. Қандай бір төзім қажет па? Не қажет бұнда? Әрине, әр жұмыстың өзінің төзімдігі, сабырлығы, халықпенен, жұмысшылармен тіл табысып, оңай нәрсе емес. Енді қанша жұмысшы бар қазір осы? Бізде енді қазір мынау мал шаруашылығы жанына
именно осы мынау бұға бағуын ен үш адам бар, үш бие бар, оны сауатын кісі бар, сиырты да сауатын қыз келіншектер бар. Соны асады, сауады, оны қайтапан өткіземіз. Қанша сиыр сауылады, күніне қанша литр сүт алады? 10 сиыр сауамыз, енді соны сиырден 150 литр. Күнделікті? Иә, өткізіп тұрамыз. Сонда бір айда где-то 4 тоннадай сүт өткіземіз. Қалауын тапсаң қаржанар дейді. Расында мал шаруашылығымен айналысып келе жатқан Муслим ағамыз жылқының саумал қымызын, сиырдың сүтінен тартып айран құртына дейін, ірімшік майына дейін барлығын табиғи таза өніміз деушілерге ұсынып отыр. Ал сол малды бағып-қағып жүрген еркін бауырымыз болса, дәл осы кәсібін ар тұтпай керісінше мақтан етеді. Жоқ, ұялмайым. Өйткені маңдай өзім еңбек етіп, маңдай терімнен тауып атқан кейін бала-шағамды, семьямды осы жұмыстың арқасында міне асырап бағып отырмын. Сондықтан оны ешқандай ұялмаймын да, қысылмаймын да. Бұлар жем, шөп, су беріп неғылған өзімнің ырызғым ғой. Жұмыс істеп жүргеніне қуанамыз енді. Ол ұялғаннан біреу оған нан апарып бермейді, тамақ тауып бермейді. Ол әркімнің өзінің басында ғой, бірақ енді Алла Тағаланың жазғаны ғой бұл енді маңайына. Құдайдың жазғанын не көреді, не жазады, со болады. Бірақ ой жүре беруге де болмайды, негізі тіршілік жасау керек та. Екі қолға бір күрек ұстауға арланып, жалған намысқа алданып жүрген, тепсе темір үзетін кейбір азаматтарға адал еңбегімен несібесін айырған еркінде ер көңілді жандардың ісі үлгі боларлықтай.